Ал келесі кезекте Рысқұлов мектебіміздің директоры Ерназаров Нұрбек Абдымажитұлы. Сәлеметсіз бе ағай? Қош келдіңіз. Жалпы осы кішкене өзіңізді көрермендерге өмірбаяныңызбен таныстырып өтсеңіз. Қайырлы күн. Өзімді таныстырып өтетін болсам, 1984 жылы 28 маусымда Қазығұртауда Ленин ауданы, Ленин ауылында дүниеге келгенмін. Осы Рысқұлов мектеп лицейінің шаңырағында, ол кезде Сатпаев мектеп лицейі болатын. Сол Сатпаев мектебінде 11 жыл бойы білім алып, 2005 жылы Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне тарих және география мамандығы бойынша оқуға түсіп, 2005 жылы оқуымды тамамдап, 2005 жылы 1 қыркүйектен Болашақ мектеп гимназиясында тарих және география пәні мұғалімі болып, еңбек жолымды бастағанмын. Сол мектепте 2017 жылға дейін қызмет етіп, 2017 жылы 17 желтоқсанда Ащыбұлақ жалпы орта білім беретін мектебінің директоры болып тағайындалдым. Ол мектепте, Ащыбұлақ мектебінде 3 жыл 8 ай қызмет етіп отырып, 2021 жылы 12 тамызда Тұрар Рысқұлов атындағы мектеп лицейінің директоры болып тағайындалдым. Отбасылымын, 6 перзентім бар. Жұбайым Болашақ мектеп лицейінде қазақ тілі әдебиет пәні мұғалімі. Осы Тұрар Рысқұлов мектеп лицейінің директоры болып тағайындалғаннан бері мектепте көптеген жұмыстар атқардық деп айта аламыз. Оның бірден бір дәлелі 2023-2024 оқу жылында мектебіміз Қазығұрт ауданындағы 70 мектептің қатарында ең үздік мектеп номинациясын иеленді. Және де зерде ғылыми жобасы бойынша 4-ші сынып оқушыларымыз республикалық зерде ғылыми жобасының 2-ші орны иеленсе, пән олимпиадаларының облыстан түрлі орындарды иеленіп, қазіргі таңда оқушыларымыздың жетістігі жоғарғы деңгейде көрініп жатыр деп айта аламыз. Биылғы 2023-2024 оқу жылының негізгі ерекшелігі оқушыларымыз халықаралық PISA зерттеуінен тест тапсырды. Биылғы оқу жылында мектебіміз аттестаттаудан өтіп жатыр. Кешегі сәуір айында 9-4 сынып оқушыларымыздың барлығы тест тапсырды. Күні ертең 16 сәуір күні мектебіміздің 4 және 9 сынып оқушылары ББЖ сынағынан және де тест тапсыратын болады. Барлық тесттерді оқушыларымыз жоғары деңгейде тапсырып жатыр. Мектебіміздің оқушыларының тәртібіне тоқталатын болсақ, тәрбиелері өте жоғары, жақсы. Себебі мектептің негізгі мақсаты шәкірттерімізге сапалы білім, саналы тәрбие беру. Мұғалімдеріміз, әріптестеріміздің барлығы осы мақсатта шығармашылық жұмыс алға қойған мақсатымызбен жұмыс атқарудамыз. Мектебімізге тек қана сәттілік тілеймін, алдағы уақытта бұдан да жоғарғы жетістіктерге жетеміз деген сенімдемін. Рахмет ағай, кішкене уақытыңызды бөліп осындай сұхбат беріп отырғаныңызға. Сізге жұмысыңызға сәттілік тілейміз, жемісін көре беріңіз. Осы мектеп үлкен жетістіктерге жете беруіне біз де сіз болып үлес қоса берейік. Рахмет сізге. Рахмет өздеріңізге де.